Ассалаумағалейкум жекпе-жек сүйер қауымымызбен бірге Азамат, және де бүгін біз UFC 294 турнирінің басты жекпе-жектерінен толық талдау жасап, өзіміздің прогнозымызды беретін боламыз. Себебі бұл турнирде біраз өзгерістер орын алды. UFC-дің жеңіл салмағындағы чемпионы Ислам Махачев басты үміткер Чарльз Оливейрамен жекпе-жек өткізуі керек еді. Алайда Оливейраның жарақат алуына байланысты оның орнына жартылай жеңіл салмақтың доминантты чемпионы Алекс Волкановский шығатын болды. Ал комбайн ивентте Хамзат Чимаевтың орта салмақтағы алғашқы қарсыласы болатын Пауло қолына ота жасатудың кесірінен бұл жекпе-жекке шыға алмай қалды. Солай оның орнына жартылай жеңіл салмақтың бұрынғы чемпионы Камару Усман шығады. Сол үшін бұндай қызық жекпе-жектерді өткізе алмай, осы видео өз орнын алып отыр. Сондықтан осы видео басталмас бұрын міндетті түрде лайк басып, арнаға тіркелуді ұмытпаңыздар. Сонымен қатар біздің Азамат ТМ телеграм арнамыз бен менің жеке инстаграм парақшама тіркелсеңіздер болады. Дәл қазір біз UFC 294 ивентіндеміз. Бүкіл қызықты сәттердің барлығы инстаграм мен телеграм арналарымызға салынып отырады. Сондықтан барлығыңызды сонда күтетін боламыз. Ал біз бастаймыз. Ең алдымен басты жекпе-жектен бастайық. Алекс Волкановский Чарльз Оливейраның орнына 10 күндік хабарландырумен Ислам Махачевке қарсы жекпе-жек өткізеді. Біздің телеграмда және біраз жерде жанкүйерлердің қуанғанын көрдім. Олардың айтуынша жекпе-жек сапасы өсіп, Ислам Махачев тым мықты фаворит емес. Алайда менің ойымша бұл қате тұжырым, және де бұл жайында қазір айта кетейін. Біріншіден, Алекс Волкановский 19 шілде күні қолына ота жасатқан болатын. Яғни бұл дегеніміз ұзақ уақыт бойы жаттығулар жасай алмай, кем дегенде осы қазан айында жаттығуларды енді бастауға дайын тұрған. Сол үшін UFC матчмейкерлері Волкановскийге Илья Топурияны беріп, келесі жылдың басына жекпе-жек уақытын қойған еді. Алайда Волк 10 күндік хабарландырумен басқа салмақтағы ең ауыр қарсыласпен жекпе-жек өткізгелі тұр. Екіншіден, осы 10 күннің кем дегенде 2-3 күні жолға кетеді. Себебі Австралиядан Абу-Дабиге ұшу үшін біраз уақыт керек. Сонымен қатар орнына жайғасып, жергілікті ауа райына үйренуі керек. Яғни бұл жекпе-жекке дайындалуға бар болғаны 7 күн ғана қалады. Бұдан басқа Волкановскийдің салмақ түсіруі бар. Себебі жекпе-жек міндетті түрде 70 кг салмақта өтеді. Осыдан соң бұл ауыстыруды немесе де заменаны қалай жақсы деп атауға болады. Оқу-жаттығуларын өткізбеген, дұрыстан акклиматизация өтпеген, жарақаттан енді қайта оралып, өз салмағында емес жекпе-жек өткізген, менің ойымша қате. Үшіншіден, екі жауынгер арасындағы алғашқы жекпе-жекті еске алайық. Менің ойымша 4-1 есебімен Ислам Махачев жеңіске жеткен еді. 5-ші раундта 10-8 есебімен берілгені ғана болмаса, бүкіл жекпе-жек бойы Ислам жақсы жекпе-жек өткізді деп ойлаймын. Сол кезде Волкановский өз жерінде, өзінің керемет күйінде Исламға тек қана жақын жекпе-жек берді. Алайда ешқандай жеңіс туралы сөз жүрген жоқ. Көбісі Волк ұтылған жоқ деді. Бірақ жеңді деп айтқандары да шамалы. Өзіне ыңғайлы кезде жеңе алмағанда, бұл жолы Исламның жерінде жеңіске жететініне күмәнім бар. Бәлкім Волк бұл жекпе-жекке тек ақша үшін шығып жатырған шығар, кім білсін. Төртіншіден, қаңтар айында болатын UFC 297 турнирінен не болады? Егерде Волк бұл жекпе-жекте жеңіліс тауып жарақат алса, Топуриямен жекпе-жек уақытын өзгертпейді. Волкановский осы жекпе-жектен соң бірден жаңа оқу-жаттығуын жиындарын бастайды. Сонымен қатар 66 кг салмақ дәрежесіне кіруі тиіс. Ал 35 жасында екі салмақ арасында былай-былай ойнап жүрген дұрыс емес деп ойлаймын. Және де бұл Илья Топурия үшін керемет мүмкіндік. Бәлкім Волкановский қартайып бара жатқасын ақша көргісі келеді. Немесе UFC біртіндеп жасы келген жауынгерді қандай да болса легенданы ауыстыруға дайындалып жатырған шығар. Бесіншіден, Алекс Волкановскийдің Абу-Дабиде өткізген соңғы жекпе-жегін еске алайық. 2020 жылдың шілдесінде UFC 251 турнирін басқарып, Макс Холлоуэйге қарсы жекпе-жек өткізген болатын. Бұл жекпе-жек жақын өтіп, төрешілердің бөлінген шешіммен аяқталды. Алғашқы раундтарды беріп, нокдаунға құлағанымен, соңында өзіне келіп, әрең дегенде жеңіске жеткен еді. Сол кезде Волкановский толығымен оқу-жаттығуларын өткізіп, толықтай дайын болып келген. Ал бұл жекпе-жекте Ислам Махачев Абу-Дабиде 2 ай бойы жаттығып, жергілікті ауа райына үйреніп алды. Сонымен қатар, Ислам табиғи жеңіл салмақта өнер көрсететін жауынгер, тіпті жеңіл салмақ үшін тым мықты әрі габаритті тым үлкен. Ал бұндай жауынгерді жеңу үшін біраз ай бойы бұлшықет массасын қосып, физика жағынан төмен болмауы тиіс. Сондықтан менің ойымша бұл жекпе-жекте Ислам Махачев жеңіске жетеді. Тіпті Алекс Волкановскийді уақытынан бұрын сабмишнге алып кетуі мүмкін. Ал енді комбайн ивенттегі Хамзат Чимаев пен Камару Усман арасындағы жекпе-жек туралы сөз қозғайық. Менің ойымша, бұл жекпе-жекте Хамзат Чимаев жеңіске жетеді. Тіпті Камару Усманды партерде өте қатты қинап, нокаутпен немесе сабмишнмен жеңіп кетеді. Және де бұған дәлел ретінде 5 факті келтірейін.
Біріншіден, Хамзат Чимаев ұзақ уақыт бойы жаттығып, бұл жекпе-жекке 100%-ға дайын болып келеді. Ислам Махачевке қарағанда бүкіл уақытын Абу-Дабиде өткізіп, жергілікті ауа райына баяғыда үйренген. Сонымен қатар орта салмаққа ауысып, физика жағынан жақсы дамыған еді. Бір жылдан астам жекпе-жек өткізбеген Хамзат дәл солай өте керемет күйде. Және де жаңа салмақтағы чемпиондық белбеу үшін жекпе-жек өткізуге дайын. Дана Уайттың айтуы бойынша, осы жекпе-жекте жеңіске жеткен жауынгер орта салмақтағы чемпион Шон Стриклендпен жекпе-жек өткізіп, чемпиондыққа басты үміткер болады. Сол үшін Хамзат Чимаев бұл жекпе-жекке 200%-ның мотивациясымен шығады. Екіншіден, Камару Усман біршама уақыт бұрын Милан қаласынан модель ретінде жұмыс жасап қайтып келді, және де бірден Абу-Дабиге ұшуға мәжбүр болды. Ешқандай да жаттығулар жайлы сөзде жүріп жатырған жоқ. 36 жастағы Камару Усман үлкен ақша үшін ғана жекпе-жек өткізіп жатыр. Үшіншіден, Усман тек бір рет қана орта салмақта өнер көрсетті. Бұл дәрежеге салмақ түсіру оңай, алайда қарсыласы физика жағынан жақсы дамыған габаритті Хамзат Чимаев. Сонымен қатар өте жоғары деңгейлі күрес иесі. Камарудың тізесінен болған жарақаттарға байланысты қара күштің арқасында жекпе-жек өткізе алмайды деп ойлаймын. Техника және жылдамдық жағынан Камару Усман Чимаевтен тым қатты асып бара жатқан жоқ. Сол үшін қалай жеңіске жететіні түсініксіз. Төртіншіден, Камару Усман соңғы рет 2 жыл бұрын жеңіске жетті. Ең қызығы, жекпе-жек өткізбейтін Пауло Коста бұл мерзімде жеңіске жетіп үлгерді. Ал Камару Усман Леон Эдвардстан ауыр нокаутқа құлаған соң өзіне келе алмады. Екінші жекпе-жекте қанша тырысқанымен Эдвардстан нашар көрініп, төрешілердің шешімімен жеңіліс тапты. Және де Камару Усман үшін орта салмақта жекпе-жек өткізетін ешқандай мотивация жоқ. Себебі әлі күнге дейін өзінің жартылай орта салмақтағы ең үздік жауынгер екенін дәлелдегісі келеді. Ал орта салмақтағы досы Истрель Адесаниямен жекпе-жек өткізбейді. Және де ешқашан Адесанияға қарсы шықпаймын деген болатын. Сол үшін бұл жерде Камаруда тек ақша үшін ғана жекпе-жек өткізіп жатырған мотивация. Бесіншіден, Камару Усманның жаудың жерінде жекпе-жек өткізуі. Себебі біраз уақыт бұрын Хамзат Чимаев Біріккен Араб Әмірлігіне көшіп, сол елдің тұрғыны ретінде өнер көрсете бастады. Сол елдің астанасы Абу-Дабиде өтетін турнирде барлығы Хамзат Чимаевты қолдап, Камару Усманға барынша қысым жасауға тырысады. Ал бұндай қысымды көптеген жауынгерлер көтере алмайды. Мысалы ретінде Шон Бредиді еске алсақ болады. Өткен жылғы Абу-Дабиде өткен турнирде Шон Бреди Билал Мұхаммедпен кездескен еді. Сол кезде Шон Бредиге мыңдаған арабтардан қысым жасалып, отбасысына зақым келтіруге дейін барған. Дәл сондай жағдай осы жерде де орын алуы мүмкін. Камару Усман бұндай жағдайда Леон Эдвардсқа қарсы жекпе-жек өткізген. Сол кезде аренадағы барлық ағылшындардан қысым жасалып, өзін дұрыс көрсете алмады. Сондықтан бұл жекпе-жекте Хамзат Чимаев нокаутпен немесе де сабмишнмен жеңіске жетеді. Ал осымен біздің видео соңына дейін жетті. Егер де сізге ұнаса, міндетті түрде видеоға лайк басып, арнаға тіркелуді ұмытпаңыздар. Сонымен қатар осы жекпе-жектер жайлы өз ойларыңызды комментарийге жазып кетсеңіздер болады. Және де біздің Инстаграм мен Телеграмға қосылуды ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге болған Азамат, сау саламатта көріскенше сау болыңыздар.